ұрып жай ғана қарадың жаңа айнаға барар кезде мектепке қарайлай бердің айнаға айна айна айнаға сиям ба әлде байдама айна айна айнаға сиям ба әлде байдама Қымбатты көрермен, бізде әдемі ән орындаған балақайлар Балдәурен тобы. Және Балдәурен тобының жетекшісі, және бізде Алтын ғасыр тобы біздің қонақжай студиямызда таныстырып кетейік. Тұрлан Әшімов, Шымкент қалалық оқушылар сарайы, Алтын ғасыр эстрадалық студиясының жетекшісі. Сонымен бірге Тұрлан Әшімовтың шәкірттері жаңағы Балдәурен тобы, сонымен бірге Алтын ғасыр тобы. Ассаламу алейкум аға, қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер дейміз. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай аға? Керемет. Енді әлгінде ғана Балдәурен керемет айна тұрғысында. Керемет ән шырқады. Артында қыздарымыз қандай үйлесімді би билеп тұр. Бұның өзі керемет көрініс. Енді дәл осы Балдәурен балалар жөнінде де айта өтсек. Әңгімеміздің әлқисасын осы балақайлардан бастайықшы. Бізде эстрадный студия Оқша сарайында Алтын ғасыр тобы 60 бала, Балдәурен тобында 60 бала. Жалпы 120 баламен жұмыс істеп отырмыз. Көптеген шарттарға дайындаймыз. Қаланың ішіндегі барлық шараға біздің балдар қатысады. Үлкен шараның бәріне. Жаңа балақайлар туралы әңгіме бастасақ, Балдәурен тобы бізде бір жігіт, үш қыз осы айна әнін орындады. Бұл балақайлар сіздерге қалай келді? Шығармашылықтары қалай қазіргі уақытта? Бұлардың қатысып жүргеніне 4-5 жыл болды. Кішкентайынан келген бізге 2-ші класстан. Репертуарымызға біз осындай әндерді қосып отырамыз. Бұл әзіл ән. Қарай берме айнаға деген әзіл ән. Мен ойлаймын, бұл да патриоттыққа сал жақын тәрбиелік мәні бар. Ал былайша көбінесе Қазақстан, туған жер, отан сондай тақырыпта жұмыс жасаймыз. Өте жақсы. Енді ағамызды танымайтын жан жоқ шығар. Әсіресе ағамыздың әнін деп айтайықшы, иә. Аға, енді өзіңіздің әніңізді ел біледі, оңтүстік Түркістаным келді деген. Одан қала берді ата дәстүр әндерінің авторсыз. Осы танымал әндерге сөз қалай туды? Сөз ата дәстүр деген ән 90-шы жылы біз Алматыға барғанбыз. Шидехана, бесік той деген ән ғой әлгі. Иә. Барғанбыз. Басында негізі махаббат жайлы ән еді. Сонда Лұқпан Есенов ағамыз режиссер айтты, жігіттер бізге қазір ән керек болып тұр деді. Дәстүрлер жайлы деді. Сіздер бар ма деді. Бізде қазақстанда жоқ тұғын. Ол кісі өтініш жасап, музыка керемет қой деді. Мүмкін сәл жөндейсіздер ма деді. Содан тапсырма берді. Себебі 89 жылы наурыз өткен малғаш, 90 жылы және өтейін деп жатыр. Бізге өте керек болып тұр. Содан біз отырып ақылдасып бір түнде соны осындай қылып жазып шықтық қой. Бір тыңдағаннан ұнады бәріне. Жарасқанда бір ашпағанбыз, бірден
Мен Құда қаласам, мен азанда жұлдыз боласыңдар деп, солай болып еді қазақстанда. Қазір бұл ән барлық Наурыз мерекесінде, барлық бір салт дәстүрлер, тұсау кесерлерде қазір осы ән шырқалады, әлі күнге дейін шырқалады. Өте тамаша туынды деп айта аламыз. Лұқпан Есенов ағамыздың арқасы. Бізге сондай мотивация берді сол кезде. Сіз сөзін жаздыңыз. Сөзін жаздым, азанға дейін тұрып жаздым. Тамаша, жақсы. Сіздің 15 жылда 15 рет ән кешін өткізгеніңізді білеміз. Ендігі жоспары қандай? Осы Шымкент халқын қандай шығармашылық кештермен қуантпақсыз? Ендігі жоспар қазір бізде репертуар бар, жаңа репертуар. Егер жаңадағы бір кісілер көмектесеміз деп отыр, Құда қаласа Астанаға апарсам деймін. Жаңа түгел концертпен. Түгел концертпен. Және өзіміздің Түркістан облысын бір аралап шықсақ, жүзі жақсы болатын еді. Деп ойлаймын өзім. Аудан-аудандарға аудандарға мұғалімдер мен ұстаздарға арналады ғой біздің неміз. Патриоттық қой бәрі. Бұл өнерлі оқушылар барады ғой. Құда қаласа. Барып жатсаңыздар. Иә, қыздар жігіттерді сөзге тартсақ. Бауырым, аты жөнің, қашаннан бері ән айтасың? Үн таяқты жақындатып ұстап. Бір жарым жыл болды. Жоқ, жақындады, нормально. Бір жарым жыл болды қатысып отқанымызға. Және де осы Шымкент қаласының барлық концерттеріне барып жатырық. Алтын ғасыр үйірмесінің оқушысымыз. Есімің? Тұрғанбай Рамазан. Жасың? 14-те. Рамазан 14-те. Менің есімім Ақылбек Алтынай. Тұрлан ағайдың оқушысымыз. Тұрлан ағайға мың алғыс. Өте көп концерттерге бардық қатысып жатқанымызға. Уже 2 жылдай болып қалды. Өте көп концерттерге апардық. Осы кісінің арқасы барлығы. Өте тамаша. Менің есімім Айдарбек Балаулет. 14 жастамын. Бір жарым жылдай болды қатысып жүргенімізге. Барлық осы Шымкенттегі жақсы деген концерттерін, барлық концерт жақсы ғой. Концерттердің жартысына бәріне қатысып жүрміз негізінде. Ағай тек осы өлеңде ғана емес, тәрбиелік жөнінде де көмектесіп жатыр. Ағайға көптеген рахметтер айтамыз. Жалпы қашаннан бері ән айтасың? Мен өзім кішкентайынан ән айтқанын ұнатамын. Бірақ мына қатысып жүргеніме уже бір жарым жыл болды. Жақсы. Отбасымызда ән айтатын жандар бар ғой демек, иә? Иә, анам ән айтады. Бірақ қаннан берілген қасиет болып тұр ғой. Ал енді үнтаяқты менің жанымдағы Айдай Ажары кезген біздің сіңліміз өзін таныстырып өтсе. Менің есімім Көшербай Жансая. Қазіргі таңда қатысып жүргеніме почти бір жарым жылдай болды. Осы уақытқа дейін талай концерттерге шықтық. Тұрлан ағайдың арқасы оның бәрі. Солай, қазіргі таңда сол ағайдың арқасы осы студияға келіп, оңтүстік студиясына келіп отқанымыз. Қазіргі уақытта қандай әндері бар қоржындарыңызда? Қормысыма. Ата дәстүрі бар, Ауғанстан жері бар, оңтүстік бар, көптеген әндер бар. Қазақстан бар. Өте жақсы. Енді Тұрлан ағамыз өзі ғана дәл осы өнер саласында емес, сонымен бірге үйдегі апайымыз да осы өнер саласында. Е, аға, өзіңіз айта өтсеңіз. Екеміз бір кабинетте жұмыс жасаймыз. Осы үйде де бір кабинетте. Үйде де бір кабинетте, иә. Жұмыста да бір кабинеттесіз ғой. 33 жыл болды. Бірге жұмыс жасаймыз. Екеміз құрдаспыз. Бәрекелді, тамаша. Енді аға, алда қандай жаңалықтар бар? Тек қана бұл ғана емес сіздің шәкіртіңіз. Бұдан да көп деп айта аламыз, е? Қазір хитмен деп айтсақ та болады, әндері хит болып жүрген Қазбек Құрайшты да сіздің шәкіртіңіз деп естіп жатырмыз. Ол шәкіртіңіз қалай сізге тап болды? Ол Шардарадан басталған. Мен Шардарада жұмыс жасадым. Дарын мектебінде. Сөйтіп ол баланы бір конкурсқа байқап қалдым да, сөйтіп өзіме тарттым, мектептен ауыстырып алдым өзім мектебіме. Сөйтіп сол жерден тәрбиелеп бастадым. Сөйтіп алғаш рет алтын ғасыр тобын сояқта бастап құрғам. Содан бірден орын ала бастады, Астанаға бардық. Одан кейін де хабарласып тұрдық, концерттерге араласып бірге. Қазір байланыс үзілген жоқ қой? Үзілген жоқ, хабарласып тұрады, жақында звондады маған. Сонымен бірге Әлем бэнд тобындағы Нұрдәулет. Нұрдәулет осы, иә, осы Шымкент қаласының тұрғыны ғой. Бізде қатысып жүрді осыдан 10 жыл бұрын. Осы жерде бізді бітіріп, Алматыға барып оқуға түсті. Сөйтіп
Şenildeki Jıldızların Katarına kosıldı. Xabarlasıp turat, keşe biraz söz ana xabarlasıp ben kele koydu konsertime. 15'inde konsert ötkizgen. Ömürümde önerime arnaymın degen. Osı esep beru keşiñiz kalay ötti? Osı turasında aytsa. Keşimiz öte keremet ötti. Her jıl ar türlü ugup ötedi özi. Neге бизди чакырмадыңыздар? Келеш жол чакырабыз. Баратын едим ғой дейсің ғой әрине. Әр жылы. Иә, биылғы жылдың ерекшелігіне тоқталайық. Ерекшелігі биыл Құралай Сатмұхамбетова апайымызбен танысқым деп жүреді өзім. Ол кісі келді. Бірінші ерекшелігі сол ол кісінің көп алатынымыз көп біздің әлі. Абылайхан Осыбанов келді. Ерлхан Абишев Алматыдан. Сондайсың дедім. Арман келіп өзіңіз. Сонымен қатар біздің Балдәурен бағдарламасының жүргізушісі болған Сағын да сіздің шәкіртіңізге қаншама байқаулардан жүлделі орын алып, шетелдерде де ән салып жүрген жанның бірі, иә? Москваны бағындырды биыл. Жазда Москвада Голос де соған қатысып, соңғы 3-ші қалады ғой, соны не қалай айтушы еді үшін. Соңғы үштік келінді ғой. Иә, иә. Айқастыма қалай. Шәкірттеріңіз сондай үлкен додада бақ сынап жатқан кезде мына жақта тақымын қысып отыратын жарағамыз. Қысып отырмын, иә, қарап отырдық. Анау неміз дауысымызды береміз. Барлық менің оқушыларым көп, бәрін айтам, олардың бәрі дауыс береді, шәңгіл дедім. Солай. Шәкірт тәрбиелеуде осындай өнерлі шәкірт тәрбиелеуде қандай ерекшеліктеріңіз бар? Оларды қалай тәрбиелеу керек? Өнермен бұл балалар сабаққа да барады, мектепке де барады. Екеуін алып жүру оңай емес болуы да мүмкін. Қалай тәрбиелейсіз жалпы? Шығармашылыққа қалай баулайсыз? Біз ән өнерінен бөлек бұларды сахна өнеріне дайындаймыз. Себеп қазір заманның талабы солай. Сахнаға шыққаннан кейін жаңағыдай қарап тұруға болмайды. Қимыл керек қой. Қимылдап. Одан кейін тәрбиеге көп білім, тәрбие сағаттары болады. Ол тәрбиенің бәрі айналып келіп, жаңағы лейтмотиві өнер болғаннан кейін соған бұрмалап алып келеміз де жайлап. Сөйтіп тәрбие сабақтарын өткізіп барамыз. Өмір туралы сөйлесеміз. Жеке өмірлерін білім бөлек балдардың. Бәрі маған керек, қызық маған. Әр баланың білемін, жеке өмірін білемін, үй жағдайын білемін. Соның бәрін біз тексеріп отырамыз. Өте тамаша. Енді қыздардың, жігіттердің киімдері қандай жарасымды, е? Алда Наурыз келе жатқандығы бір сезіліп жатқандай. Сонымен қатар бұл жандарға да бір қолқа салғым келіп отыр. Қалай қарайсың Күнту? Дәл қазір. Дәл қазір. Дәл қазір қыздар жігіттерден бір ән сұрасақ, сахнаға шығарып, өздеріңізге бір ән сұрасақ, қымбатты көрермен, біздегі Алтын ғасыр тобы ата дәстүр ән орындайды. Ата дәстүр ән орындайды. Микрофон. Шымкент қаласындағы оқушылар сарайының оқушылары, әншілері, Алтын ғасыр тобы өздерінің керемет әнін шырқайды, иә? Иә. Біздің Тұрлан Ашымовтың шәкірттері. Сақтайық қазақ дәстүрін.
безіп тойдың сау кесесін деп тойай жүргінай Құда түсіп сырға салу бет ашарымай Алты бақан аясында сұлу бой жеткен Қыз боз бала кең даланы әнімен әлпіп тербеткен Kız boz bala kengalanı ana menelpim derbetken